өзің билік етіп, барлық шешімдерді өзіңе ыңғайлы, тиімді қып қабылдаудың мүмкіндігін мен еркіндік деп санаймын. Өз пікірі бар. Еркіндікке ұмтылатын әйелдерден ер адамдар кішкене қорқақтайтын секілді ме? Егер ол шынымен сыйлайтын болса, әу баста міне ең мықты қызды таңдап алды. Дәл солай өмірдің соңына дейін менің әйелім, менің балаларымның анасы, кәдімгі патшайым міне деп әлемге әдемі соңына дейін алып жүру керек серік қылып. Бала тәрбиесімен отырған, осы кісінің адам болуына жол қосқан, бірақ бұл кісі бір көлеңке ретінде сақталып келген адам болса, мен үшін мына ел ағасының құны бірден еденге түсіп кетеді. Өмірімдегі ең бірінші ұтқан жерім ақша жинай алу қасиетім. Шетелге жіберу қауіпті емес пе, мен жібергім келмейді деген сияқты. Неше түрлі келеңсіз жағдайлар болып жатыр. Мен айтамын, ондай жағдайлар біздің елдің ішінде де болып жатыр. Барлық нәрседен қорқа беріп отырсаң, онда тығылып әлемнен даму болмайды. Сондықтан қорықсаңыз да, егер мүмкіндік болып тұрма, есейген қызыңызды жіберіңіз, көрсін деймін. Салыстырмалы түрде біздің жастар өте продвинутый, дүниетанымдары өте кең, мінездері ашық, манағы open minded, өздеріне сенімді. Армысыз қымбатты көрермен, Сырткөз атты ой талқымыздың кезекті шығарылымына қош келдіңіздер. Сырткөз бұл бизнестегі, қоғамдағы және жеке өмірдегі әртүрлі өзекті тақырыптарға сыни, бейтарап көзқараспен қарайтын әртүрлі саланың мықты мамандарымен жүргізілетін ой талқы. Және де бүгін бізде қонақта өте ерекше тұлға, өте біз үшін құрметке лайық дара тұлға десем болады, жазушы, журналист, жиһангез, тревел блогер, өмірге шексіз ғашық Динара Болат. Динара ханым, қош келдіңіз, студиямызға қош келдіңіз, Алматы қаласына қош келдіңіз. Сізді бүгін көргенімізге шын жүректен қуаныштымыз. Қош көрдік, көп рахмет. Дана ханым, сізбен Алматыда кездесу үлкен қуаныш. Және бір салмақты адамға, айтары бар адамға сұхбат беру бөлек қуаныш. Керемет. Бұл орайда жалпы әңгімемізді бастамай тұрып, мен бір факт немесе бір ойымды айтып кеткім келеді. Мен үшін Динара ханымның орны бөлек жан, себебі осы блог саласына алғашқы қадамды бастап жатқан кезде, қазақ тілінде ағартушылықпен айналысуға шешім қабылдаған кезде, есімде 2020 жылдары пандемия болып жатқан кез болатын. Мен жаңағы Астанаға барып, бір шетіне болашақтың жұмыстары болды сол кезде, және сізге жазған едім 20 жылдары. Динара ханым, осындай бір ой бар, қаржылық ағартушылықпен айналысқым келеді деген кезде сіз алғашқылардың бірі болып мені қолдаған едіңіз. Енді осы мүмкіндікті пайдаланып, араға қанша жылдар салып, сізге сол үшін алғысымды білдіргім келеді. Содан бері міне қанша жыл өтті, әрқашан хабарласып тұрамыз. Сондықтан бүгін сәті түсіп, енді бір керемет ой саларлық әңгіме құрамыз деген үміттемін. Жалпы бүгінгі біздің тақырыптың ауқымды тақырып ретінде еркін әйел болудың бағасы деп алып отырмыз. Осы тақырып аясында сізбен ой өрбіткіміз келеді. Біздің қоғам, жалпы біздің халық сізді еркін жан, еркін әйел ретінде қабылдайды. Сондықтан да алғашқы сұрақ ретінде мен сіздің түсінігіңізше еркіндік ұғымы қандай? Сіз еркіндік ұғымын қалай түсінесіз, қалай сипаттайсыз? Осы сұрақтан бастасақ. Еркіндік, енді толық еркіндік бола қоймайтын шығар. Дегенмен адам болған соң, тұлға болып қалыптасқан соң, өз әрекетіңді, өз уақытыңды, өзіңнің арман мақсаттарыңды, оны қалай жүзеге асырасын, қашан іске асырасын, соның барлығын, былай қарағанда өзіңе қатыстының барлығына өзің билік етіп, барлық шешімдерді өзіңе ыңғайлы, тиімді қып қабылдаудың мүмкіндігін мен еркіндік деп санаймын. Және барлық адам меніңше сол нәрсеге ұмтылу керек. Бірақ еркіндік деген жерде біз айтамыз ғой, ылғи менің қалауым, менің арман мақсатым дегенмен біз басқалардың шекарасына, басқалардың өміріне зиянымызды тигізбей, ол шешімді, үйлесімді түрде қабылдап, әдемі алып шығуымыз керек.
меніңше еркіндік осы. Керемет. Негізде конституция бойынша берілген құқық қой еркіндік деген, иә. Әр азаматқа, иә. Бірақ дегенмен де әлі де көптеген қиындықтар болып жатады, әртүрлі. Бұл тақырыпқа қатысты енді әртүрлі пікірлер, қиындықтар болып жатыр жалпы, иә. Бізде енді баланың еркіндігін айта алмаймыз, себебі біріншіден 18 жасқа толмаған, екіншіден ата-анасына бағынышты, сол жерде қол астында өсіп жатқан соң, сол ата-ана арқылы қорек етіп өсіп өніп жатқан соң, біз балалардың еркіндігін қарастырмаймыз. Ал енді емін еркін шешім қабылдап, емін еркін қалауын істеп жүрген бізде көп жағдайда ер адамдар, әйел адамдар, қыз келіншек, қыз баласы үйде де, түзде де, кейін тұрмыстық өмірде де өз шешімдерін іске асыруда көп қиындықпен кездесіп жатады. Сондықтан біз үшін біздің қоғамда қазір еркін әйел ұғымы мәселесі өте өзекті. Толықтай келісемін, сізбен толықтай келісемін. Әрине біз еркіндіктің тек қана жақсы жақтарын айтамыз, жақсы жақтарын көреміз, иә. Бірақ мысалға сіз өз жағдайыңыздан баға беретін болсаңыз, сіз осы еркіндік үшін мысалға қандай нәрселерден бас тарттыңыз, иә. Ол еркіндік оңай келетін дүние емес қой жалпы, иә. Сондықтан осының закулисье дейміз ғой, яғни сіздің тәжірибеңізде еркіндікке жетудің артында не жатыр? Енді менің жаңағы Инстаграм парақшамды, өмірімді білетін адамдар қандай әдемі өмір, сізде ешқашан мәселе жоқ шығар деген сияқты әңгіме айтады. Бірақ оның артында көп жылғы еңбек, көп жылғы құрбандықтар бар. Қазір міне еркін әйел болып, өзімнің қалауымды іске асырып өмір сүруімнің артында сол еркіндікке төленген құн бар. Және маған жастар жазады, мысалы қыз келіншектер жазады. Менің шешімімді ешкім қолдамайды, мені түсінбейді, мені жібермейді деген сияқты әртүрлі реніштер бар. Мен сол кезде айтамын, еркіндігіңізді өзгенің қолына ұстатып қоймай, күйеудің, ата-ананың уысына салып бермей, өз еркіндігіңізді алып кетіңіз. Қалай аламыз десек, қаржылай әуелден тәуелсіз болыңыз. Мен осы күнге жету үшін құрбан еткен нәрсе ол қалай деп айтамыз, қылшылдаған қып-қызыл жастық шақта көп еңбек, өзімді аямай, еш мұң білмейтін, қиындық білмейтін жастық шаққа өзімнің күшімді, денсаулығымды, уақытымды көп сарп еттім деп айтуға болады. Бірақ кейін енді жемісін жеп отырмын. Сондықтан бір нәрсеге қол жеткізгіңіз келе ме, оның ар жағында белгілі бір құрбандық болады. Сондықтан оған дайын болу керек. Керемет, иә. Бұл жерде өзіңіз айтқандай астын сызып айтатын нәрсе ол қаржылай еркіндік. Жалпы еркіндіктің бірден бір компоненті дейміз ғой, бірден бір көрінісі ол қаржылай тәуелсіздік. Және де бұл орайда тек қана қалауыңды ғана жасап қою деген нәрсе емес, артындағы жауапкершілік, артындағы сіз қандай нәрсеге дайынсыз, қандай артындағы құны бар, соның барлығында көтеріп жүруге дайындық ішкі. Ол да керек. Керемет. Жаңағы өзіңіз айтып кеткенде, енді бізде еркіндік дегенде көп жағдай ол нәзік жандыларға бағытталатын мәселе. Өте қажет, Рас. Бұл орайда, мысалға, қоғамдағы біз көретін дүние, яғни өз пікірі бар, еркіндікке ұмтылатын әйелдерден ер адамдар кішкене қорқақтайтын секілді ме? Тіпті ондай өзіндік мені бар, өзіндік принциптері, пікірі бар, еркін әйелмен тіпті отбасы құруға қорқақтайтын ер азаматтар енді бар, қоғамда. Оны көріп жүрміз жалпы өз көзімізбен. Егер тек қана ер адам әйелінен осындай бір көнбістікті, менің айтқаныммен, менің тек қана сөзіммен жүру керек деген жағдайда ер адам неден ұтылады деп ойлайсыз? Мен ойлаймын, енді бұл тенденция біздің қоғамда басым. Көп ер адамдар әлі патриархалды түсінікте. Неден қорқады? Бұл жерде меніңше қорқыныш әрдайым білместіктен келеді. Бұл жердегі білместік бұл жалпы ер адамдар үйленген кезде өзі ұнатқан дейік, менің ұрпағымның анасы болсын, ұрпағымды жалғастырсын деген ниетпен белгілі бір өзінің талаптарына сай келетін, дұрыс сай келетін қызды
қызбен бас қосады ғой енді қыз баласымен. Бірақ оның ар жағында бір көрегенділікпен қарайтын болсақ, көрегенділік дегеніміз не? Ол болашақты, алыс болашақты жоспарлау, болжау. Менің ұрпағыма ана болатын, менің ұрпағыммен күн сайын байланыста болатын әйел адам қандай болу керек? Ол әрине өзіне сенімді, әрине білімді, әрине еркін ойлы. Біздегі түсінік, егер ол ақша көп тауып кетсе, оның жүріс-тұрысы көбейеді, ол маған бағынбай кетеді деген сияқты түсініктер бар. Бірақ мен ойлаймын, ар жағында өзінің тіреуі бар, қаржылай негізі бар, аяғының манағы астындағы жерді толық сезінетін әйел адам, ол өте сенімді болады. Оның дамуына мүмкін ол өскен үйінде қатты бір керемет жағдайда тұрмаған шығар, мүмкін өзінің арман мақсаттарын іске асырып үлгермеген болар, бірақ мына өмір бойы даму ғой, процестің өзі, өмір болғандықтан ол жаңағы неше түрлі тенденция, жаңалықтар бола береді, әйел адам оның бірінен қалмау керек. Себебі ұрпаққа білім беретін, ұрпақпен күн сайын ер адамның орны түзде дейміз, баламен ең көп қатынаста болатын ол әйел адам. Оның аузынан шыққан сөз, оның өзін өзі ұстауы, оның өзін өзі манағы әлемге ұсынуы, балаға қалдыратын әр сөзі оның мирас, тәрбие ғой. Сондықтан оның барлығы тек әйел адам өзін жасаған кезде, өзін сенімді сезінген кезде, бақытты сезінген кезде, тұлға ретінде қалыптасқан кезде балалармен тәрбиелік процесс өте мықты болады. Содан кейін мен ойлаймын, ер адам жанында жүрген адамды, енді не деп айтамыз, жұбайын, өмірлік серігін таңдап алған кезде өзін бір биік санап, маған осындай әйел лайық деп таңдап алды ғой. Дәл сол таңдауына құрметпен қарау керек. Өзімен тең ұстап, оны жарқыратып алып жүру ең бірінші кезекте ер адамның өзіне сыйластығы. Егер ол шынымен сыйлайтын болса, әу баста міне қалай ең мықты қызды таңдап алды, дәл солай өмірдің соңына дейін менің әйелім, менің балаларымның анасы, кәдімгі патшайым міне деп әлемге әдемі соңына дейін алып жүру керек серік қылып. Ол дәл осы нағыз ер адамның мықты өзін өзі бағалауы, өзіне деген сыйластығы болар еді. Келісем, және ол керісінше оның ер азаматтығын ары қарай мәртебесін өсіретін дүние. Осыны біз түсінбей жататын секілдіміз. Мысалға, сіз де Азия елдерінде жиі боласыз, мысалға бізде Кореяда тұрған кезде байқағаным, Корея ер азаматтары технологияны ойлап тауып жатыр, әлемнің бүкіл ғылымының артында тұр, былай қарағанда. Бірақ үйде олар ондай емес. Мен жаңағы ер азаматым болды, мен ештеңеге араласпаймын деген сияқты, ондай оларда көзқарас жоқ. Олар тең деңгейде, құрметін де көрсетеді, түзде де, үйде де деген секілді барынша жаңағы пайдалы болуға барынша қолдау көрсетуге тырысады. Солай. Және менде мынадай бір фильтр немесе рентгендік көзқарас бар. Мүмкін бір кәсіпкер, бір ер адамдар көрсе ренжіп қалар, білмеймін. Бірақ мен міне ел ағасы, пікір көшбасшысы, осындай ағатай, аға деп барлығын андай лауазымын, атын асқақтатып жатқан ер адамға қараймын да, мен ылғи әйеліне қараймын. Егер әйелі көп көрінбейтін, үйде бала тәрбиесімен отырған, осы кісінің адам болуына жол қосқан, бірақ бұл кісі бір көлеңке ретінде сақталып келген адам болса, мен үшін мына ел ағасының құны бірден еденге түсіп кетеді. Себебі ол кісінің өзіне деген құрметі төмен екен. Әйел адамды ұстауына байланысты өзіне деген құрметі төмен екен, өзін өзі бағалауы төмен екен деген баға берем. Сондықтан бұның артында өте көп мән бар. Керемет, керемет. Жаңа Мұхтар Шахановтың бір әйгілі сөзі бар ғой, махаббат деген екі парасатты адамның сол сана деңгейінде жолығуы. Мен сол сөзді өте бір әрқашан ойымда жүретін сөз, расында да керемет айтылған, яғни сол өзіңіздің өмірлік серігіңізді таңдаған кезде, ол сіздің қасыңызда тең деңгейде ойлана алатын, ой қоса алатын. Отбасы деген нәрсе ол кішкентай
ел ғой, міне кішкентай ауылды қорғау керек болса, оның ішінде сенің жан-жарың бар, балаларың бар, оны манағы ауыл болып жарысатын болса, сенің отбасың ең әдемі, ең үлгілі, ең бақытты болу керек. Оны қамтамасыз ете алдың ба, демек сен ауылыңды, отаныңды қорғай алдың. Дәл сол ер азаматтың мойнына артылған жауапкершілік. Иә, тамаша. Сіз бірде сіздің қасыңызда өзіңіздің қызыңыздай көретін Ментиіңіз Айжанға айтқан сөзіңіз бар. Өз болмысыңды жоғалтпа деп, әсіресе тұрмысқа шығар алдында, өйткені ол әйел адам үшін ең бір өмірдің өзекті сондай бір кезеңі. Сол орайда жалпы бұл қоғамда, әсіресе патриархалды қоғамда, көп әйел адамы жаңағы отбасы құрғаннан кейін шаршап қалатын, қажып кететін жағдайларда кең таралған жалпы, көп жағдайда тіпті отбасына, өздерін толықтай арнап жіберетіндер де кейстер көріп жүрміз. Бұл орайда махаббатқа былай шексіз сеніп, жаңағы ойым бәрін әлі толыққанды қалыптаспаған жағдайда енді осы ересек өмірге қадам басып жатқан аруларға, мысалы 20 жастағы, 25 жастағы, сіз қандай кеңес берер едіңіз? Біріншіден енді тұрмысқа асықпау. Себебі қазір жалпы отбасы құратын жас бұрынғыдағыдай емес, шегерілді деп ойлаймын. Себебі жауапкершілігі үлкен, мынадай үлкен заманда, экономикалық нарық өршіп тұрған заманда, бұрындағыдай бұрын айтатын еді ғой, бас екеу болса, мал екеу болады деп. Қазір бұл үрдіс жүрмейтін сияқты. Себебі ең әуелі негізіңді, жағдайыңды жасап алмай, бұл жерде жеке отбасы, жас отбасыға жалпы өзі моральдық көп қолдау керек. Ата-ана, ата-ене, қоғам тарапынан. Ал ол материалдық жағдай жасалмай, үйде үлкен қысым болатын сияқты жас отбасыда, сондықтан асықпау керек. Ал енді жар таңдарда мен айтам, сезім бөлек, бірақ сезімге де есеп керек. Себебі болашақ жармен қатынас, ол кісі сіздің балаларыңыздың әкесі болады, ол қандай әке болады, ол тіпті мен айтам, мен өзім суыққанды, салқын қанды қараймын, қанша жыл жүрек иесі болғанмен, мен ойлаймын, 20 жылдан кейін әке қандай болады, 30 жылдан кейін баланың білімі, баланың өсуі, тіпті ажырасып кеткен кезде ол қандай әке болып қалады, балалар үшін әрі қарай жауапкершілік сақтай алады ма, сезімді бір кез ысырып қойып, дәл сол нәрселерді өлшеп, жолдасыңа, болашақ жарыңа қарап түсіну керек. Эмоционалды тұрақты адам ба, манағы эмоционалды өскен адам ба, ойы еркін және өзіне жауапкершілік ала алатын адам ба. Соның барлығын енді бұл жерде өлшеп кесетін нәрсе көп, сондықтан сүйіп қосылған өте әдемі, бірақ барлығын таразыға салып қосылған бөлек, анағұрлым, мен айтам ылғи, мінсіз тағдыр болмайды, мінсіз өмір болмайды, бірақ әр саналы түрде қабылданған шешім өмірді анағұрлым жеңілдетеді. Өте дұрыс айтасыз. Және де бастысы асықпау, қазіргі расында да заман бөлек. Бұрынғы заманмен біз барлығын сол кездегідей көре алмаймыз. Капитализмді қыр-сырын әлі біз толыққанда түсінбей жүрміз ғой. Нарықтық экономика, капитализм деген нәрселерді, оның салдары жан-жақта көрінуде. Сондықтан рас, әлемге қарайтын болсақ та 30 жаста оқып жатады, асықпайды деп бір қатып қалған заңдылықтар жоқ. Менің ұлым 12-де ғой, жуырда сұрайды, мама, нешеде маған үйленуге болады дейді. Сосын мен айтам, 30-дан кейін десем, неге дейді. Мен айтам, сен өзің жағдайын жасап алу керексің. Сен отбасыға негіз жасап үйрену керексің. Жаңағы пәтерің бар, көлігің бар, тұрақты табысың, жинағың бар. Сен бірнеше бала күтушісің, келінге жағдайын жасайтындай үйде. Отбасын жылына бірнеше рет шетелге алып шығатындай, ол келіннің көңілі ғой. Үйде ол бала бағып отыратын адам. Әйтеуір жылына бірнеше рет көңілін аулап, жағдайын жасасаң, әрі қарай бала өседі. Балабақшаның өзі өте қымбат қазір. Алматы, Астананы білесіз. Бәрі үкіметтікі деген жоқ қой, бұрынғыдай. Ондай жоқ, қазір үкіметтен босаған орынды күтіп отыра алмайсың да ғой, мысалы. Сондықтан соның барлығын жағдайын жасағасын, әдемі отбасы болып келуге кішкене бір мүмкіндік бар. Ал егер оны үйленіп алып жасайтын болсаңдар, бұл жерде ұлға да, күйеуге де, жаңағы болашақ келінге де өте қиын болады. Ондай бір қысым атмосферада өскен балалардың да ертең денсаулығы, психикасына ауыр болады. Сондықтан бұл бәрібір
өте саналы шешім болу керек. Тамаша. Иә. Енді жалпы осы әйелдің тәуелсіздігіне қайтадан оралсақ, өзіңіз айтқандай қаржылай тәуелсіздік бірінші орында. Мен де жалпы өзімнің әлеуметтік желіде болсын, айналымда болсын, осы әйел адамның қаржылай тәуелсіз болуына аса мән беріп, баса айтамын. Не үшін әйел адамның жалпы өз қаражаты, өзінің айталық капиталы, өзінің бір жинағы болу керек? Не үшін бұл маңызды? Енді мен жалпы мына қыз баласы үйде өсіп келе жатқан кезден бастасақ, әйел адам үшін жалпы мен айтамын, қыз тұрмысқа шықпастан бұрын жеке өзінің атына жазылған пәтер болу керек. Енді әрине жақсы әке оны қамтамасыз етер. Егер болмай жатса, қыз өзінің пәтері болмай тұрмыс құрмауы керек. Себебі неше түрлі жағдайлар болып жатады. Көп жағдайда енді мен мына блогерлікпен айналысатыныма 12-13 жылдан асты. Мен осы жылдар бойы өте көп хат аламын қыз келіншектерден. Көп жағдайда күйеуінен қанша таяқ жеп жатса да, езгі көріп жатса да, әйел адамдардың баратын жері жоқ. Баратын жері жоқ болғандықтан ұзағынан шыдайды, қандай тепкіге де, езгіге де. Сондықтан мен айтам, артында жаңағы әлеуметтік желіде мынадай рилстар жүр, мен онымен өте келсем, себебі өзімнің формулам сондай. Сенің атындағы үй өмірді жеңілдетеді, жалға берілген үй өміріңді 2 есе жеңілдетеді, тағы да 2-ші, 3-ші пәтерің өмірді 3 есе жеңілдетеді деген сияқты. Бұл шынымен солай, сенің артында өзіңнің панаң, баспанаң болғанның өзі сен қай жаққа мен жаспын, саяхаттаймын, білім қуып кетемін, немесе тұрмысқа шығамын десеңіз де, артыңызда қорған бар, аяғыңыздың астында мықты, нық тұрған жер бар деген үлкен сенімділік береді. Ол тұрмыста да еркін, нық сөйлеуге, өмірде де нық қадам жасауға үлкен мүмкіндік. Сондықтан қыз баласына тұрмысқа шықпастан бұрын пәтер бөлек керек. Тұрмыстан кейін әйел адамның өзінің табысы міндетті түрде болу керек деп ойлаймын. Себебі айтады, енді жолдасым жұмыс істеуге мүмкіндік бермейді, немесе қамтамасыз етіп жатыр. Мен ылғи айтатыным, өмірде еш нәрсеге кепілдік жоқ. Қазір қамтамасыз етіп жатыр, ертең ол кісі жаныңызда бола ма, немесе бұл өмірде бола ма, болмай ма, талай кейстер бар. Өмір бойы ешқашан жұмыс істемеген әйел адамдар жолдасы қайтыс болып кеткеннен кейін қалған баланы қалай асырай? Мен уже тәжірибем жоқ, дағдым жоқ, дипломым күйіп кетті. Қазір неден бастасам болады деп кәдімгі қиналып жүрген талай адамдар бар, үлкен соққы. Сондай өмір енді ешқашан бір мәңгі дәл сол бабында тұрмайды ғой, аумалы төкпелі. Өзі сондықтан өмірдің қай кезеңіне де қасқайып тік беру үшін, тік тұрып беру үшін артыңызда қаржылай қор молынан болу керек. Тіпті бейбіт күннің өзінде біз білеміз, әйел адамның арманы таусылмайды, әйел адамға күтім керек, бап керек, көңілін жасау керек. Тіпті көйлек алғыңыз келсе де, әрқашан құрбыңызбен бір жаққа кафеге отырып келгіңіз келсе де, бір туысыңызға 10 000 теңге бергіңіз келсе де, ұрыс керіссіз ешкімге жалтақтамай беретін, өз қалауыңызды жасатқызатын нәрсе ол тек қана өз табысыңыз. Тіпті ішкі күйге де әсер етеді ғой. Ішкі самооценканың өзіне де бір массажға барып келсеңіз де, 25-30 мың төлеп, немесе бір салонға барып келсеңіз де, оның барлық ақша, және мен қыз келіншектерге айтам, 30-дан кейін ешкім жасармайды. Біз тек қартаюға аяқ басамыз. Ішкі организм адамның 30-дан кейін тек қартаяды. Сондықтан оны бабында ұстап тұру үшін түрлі витамин ішу керек, түрлі күтім керек. Үлкейген сайын бізде ана өмір заңы біз алдайды деп айтаймыз ғой. Міне көп ақша табасың, сосын өмірің жайланып бақытты болып кетесің. Ал былай қарағанда бір көп ақша тауып белгілі бір мақсаттың деңгейіне жеткен кезде одан бетер көп ақша керек екен, потребностьтер көбейеді. Өзің денсаулығыңды сақтап тұру үшін, өзіңнің бабыңда ұстау үшін, ары қарай расслабиться ондай өте қиын болмайды. Өте дұрыс айтасыз. Яғни жаңағы өзіңіз айтқандай, мысалы әйелдің өз атында үй болуы, бұл енді осы шақта қарама-қайшы пікірлер орын алады. Бұл сенбегендік, бұл бір күмәндік деген секілді. Бірақ
бұл негізінде қауіпсіздік шарасы, риск менеджмент деп айтамыз ғой, яғни бұны дұрыс қабылдау керек, қоғамға да бұны өте дұрыс қабылдау керек. Енді ортақ мүлік мәселесіне, сіздің жалпы ортақ мүлік мәселесіне көзқарасыңыз қандай, принциптеріңіз, бәлкім өзара келісімдеріңіз, мысалға отбасыларыңызда қандай? Меніңше жас қыздарға бұл өте бір керемет кеңес, үлгі болады. Енді мен кімнің жолдасы қандай бір психологиялық мәселелер бар екенін білмеймін. Енді абзалында мен үшін бір қиын мәселе, бұл жерде ипотекаға алынған, бастапқы жарнасын мен төлеп едім, кредиті менің мойнымда еді деген мәселелер өте шиеленісті ажырасқан кезде. Қалай бөлседі, кім төлейді, кімнің мойнында кетеді ол. Сондықтан бұның барлығын бірге жасамастан бұрын 10 рет пішіп, 1 рет кесу керек шығар, және жолдасы адекват күйде тұрған кезде оның барлығын нотариалды бекітіп, жазып көрсету керек деп ойлаймын. Бұл енді кейбір ер адамдар сен маған сенбейсің бе сонда деген манипуляцияға салынады, бірақ әйел адамның сөзі, әйел адам, мен айтам, ешқашан ол өзіне қара басына еш нәрсе алып іліп, толған ақшаны манағы шашып киініп кетпейді. Оның әрқашан сұрайтыны, ойлайтыны тек балалардың болашағы. Тек балалардың болашағын қауіпсіздендіру үшін ғана осылай қорғанады, осылай әрекетін жасайды, кейде артық талап етеді, артық бұл жерде тырнақшаның ішінде. Сондықтан балалар үшін деген белгілі бір сөз, меніңше кез келген ер адамды тоқтату керек. Алдын ала бәрі бір келісілгені өте дұрыс. Мен де қолдаймын бұл позицияны жалпы. Өзіңіз айтқандай, бұл жерде салқынқандылық керек. Бұл жақта алдын ала, яғни болашақты ойлау үшін біз осындай әрекеттерді постфактум емес, алдын ала барлығын ақылдасып реттестіруіміз керек. Бізде айтады ғой, анау жаман ойлама, жаман сөйлеме. Ол қаншалық жаман ойлама, сөйлеме дегенмен өмірдің алдын ешкім болжап біле алмайды. Сондықтан сақтансаң сақтаймын деп Алланың өзі айтады. Меніңше қорған самалдардың барлығын жасау керек. Дұрыс айтасыз. Жалпы осы еркіндік тақырыбын жиі ойлаймыз қазір, отбасымызда да жиі ақылдасамыз, балалар өсіп келе жатыр, мысалы қызымыз бар деген секілді. Сол кезде айтатынымыз, егер біз тарихқа үңілетін болсақ, жалпы қазақтың қыздары еркін болған ғой. Сіз қалай ойлайсыз? Көп елдермен салыстыратын болсақ, меніңше біздің қазақтың қыздарына жалпы еркіндік берілген. Бәлкім біз осы тараптан қарауымыз керек, өйткені батыстық феминизмді айтсақ, ол да ұнатпай қалады. Егер біз бұны бір дәстүрлі тараптан қарайтын болсақ, қай жерінен біз жаңылып қалды, қай жерінде біз кішкене басқа жаққа бұрып кеттік. Расында біз кітаптан оқитын болсақ та, Абайдың анасы, Абайдың әжесі мысалға бүкіл өзінің жан-жағына ақыл беретін, оның сөзімен барлығы санасатын, пікірі бар, жаңа атқа шауып, атқа мініп, өзінің жаңағы тұлғалық бір позициясы бар болған еді. Ол енді кейін Ресей саясаты келді, бірақ Ресей саясатының отарынан кейін біз қатты бір әйелді құрметтемеу жағынан абдырап қалдық деп айта алмаймын. Негізі кез келген сұхбат тақырыпта қозғауға болмайтын екі мәселе бар. Оның бірі дін, екіншісі саясат. Қозғауға болмаса да, мына жерде айта кетейін, енді кез келген дінді сүйкімді, сүйкімсіз ететін адамы ең жалпы әубастан дін негізі өте көркем нәрсе. Бірақ біздің елге енді кең етек жайып бір ауқыммен, сондай бір күшпен енген діннің көрінісі осы әйелдердің құқығын, жалпы менің ішкі қалауын, еркіндігін қатты бір тұсаулады десек болады. Сол жағынан біз кішкене шариғат деп отырып, әйелдерді түп тамырымызды мүмкін ұмытып кеткен шығармыз. Біз еркін әйел, қайсар қыздар болғанымызды ұмыттырып, манағы шашымызды не деп айтамыз, шашымызды өріп, бұрымдарымызбен аттың үстінде аттың құлағында ойнаған қыздар болдық. Кезінде даланың балаларымыз, дала жалпы өзі еркін кеңістік. Бұл жерде ұл да қыз да еркін өсті, ал кейін біз осы діннің әсерінен әлсіреп отырмыз. Сондықтан тіпті әлем жүзінде қарасаңыздар,
көп жағдайда әйел адам қай елдерде білім алмайды, қай елде көбірек бақытсыздық, қай елде әйел адамның құқығы жоқ, дауысы жоқ, енді өзіңіз саралап көресіздер. Иә, сондықтан қазақтың қызы негізі бұрыннан еркін болған. Еркін болған. Және ол бізге бір енді келіп жатқан таңсық дүние емес. Иә, ол емес. біздің қанымызда бар. Осыны біз ұмытпауымыз керек және ары қарай жалғастыра білуіміз керек. Ары қарай ұрпақтан ұрпаққа қыздарымызға бұл бойымызда қасиет. Мен ойлаймын емес, әрқашан айтатыным, қыз баласы әсіресе сауатты болу керек. Көп шетелге шығаруға қорқам, шетелде білім алуға қорқам. Ол мына үйреншікті кеңістіктен шығып, басқа елдерде, басқа қоғамда не болып жатқанын көріп, өзінің жаңағы білімін әрі қарай дамытып, адам көрген сайын шекара, көкжиегі кеңейеді. Сондықтан біз баланы қысып ұстаған сайын, оның әрі қарай басқалар қысып ұстауына мүмкіндік ашамыз. Қыз баласы міндетті түрде еркін және өзіне сенімді болу керек. Ол үшін ата-ана барлық жағдайды жасау керек. Керемет. Осындай сіздің ұстанымдарыңыз, айтатын, яғни үгіт насихатыңыз өте құнды негізінде. Енді бір қызығы, жалпы көпшілік, мысалы Динара ханым, Динара Болат дегенде тек қана жаңағы өмірдің қызығын көруге ұмтылатын, рахаттанып жүретін адам деп ойлайтындар да бар. Сізді жақын танымаса, мысалға сондай бір пікір қалыптасып жатады. Бірақ негізінде біз білеміз, сұхбаттарыңызда да сіз айтасыз, кітабыңызда да жазғансыз. Жас кезде өзіңіз айтқандай еркіндіктің құнын сіз әбден төледіңіз. Жаңағы хабар арнасына Астанаға келген кезде азын-аулақ жалақымен қанша жыл жұмыс жасадыңыз, оның артында қанша табандылық, қаншама жаңағы күш-жігеріңіз кетті соның барлығына. Сонда сіз жалпы жас кезіңізде өзіңіз айтқан пәтерге, мысалға сондай қажырлы еңбектің арқасында қол жеткіздіңіз. Бұл орайда сіздің қандай әдеттеріңіз, қандай қаржыға деген ұстанымдарыңыз көмектесті сол кезде, есіңізге түсіретін болсаңыз? Жалпы ойлаймын, менің жолымның болғаны өмірде бала кезімнен көріп өскен адамдар деп ойлаймын. Менің әке-шешемнің өзі бюджет дейміз ғой, анам мұғалім болды, әкем дәрігер, екеуі де мемлекеттік еңбекақы алады. Ол әрине әрқашан өте аз мөлшерде, бірақ соның өзін үйлестіріп жинайтынымыз алып қаламыз осыған, сосын көлікке керек, малдың шөбіне керек, тамаққа керек деп бөліп, барлығын жүйелеп, реттеп, жинайтын. Күнделікті шығындардан бөлек алып қалуды сол жерде көрдіңіз. Екі азғантай еңбекақының өзінен ата-анам ылғи жинайтын. Мен көріп өскенім, анамның манағы жиналып жатқан ақшаларын маған береді, сана, ай сайын қаншалықты көбейіп отыр, соның барлығын көрдім. Одан кейін өмірімде сол анамның келіні, құрбысы, олар енді саудагерлер болды да, сол адамдардан алғаш доллар көріп өскен балаларымыз ғой. Содан мен студент кезімде 2 стипендиямды қосып, 3 стипендиямды қосып, кейде $100 бірден айналдырып, жинауды әдетке айналдырдым. Даже долларды білдіңіз, бала кезде? Сонда үйге ақша жинаймын деп, бірінші курстан бастап, Шарбану Құмарованың кітабы болатын, анау кітап сөресінде, соның ортасына әкеліп доллармен салып жүріп, солай 4 курс бойына ақша жинап шықтым. Ең бірінші ойлаймын, менің өмірімдегі ең бірінші ұтқан жерім ақша жинай алу қасиетім. Енді менің қызым бар, білесіздер, үлкен, 19-да студенттік өміріне ақша жинап жатыр. Өткенде осы жылдың басынан бастап жұмыс істеп оқуға өзім ақша жинаймын деді, енді күнделікті өміріне. Содан депозитінде қанша бар десем, бір рет бір сумманы айтады, сосын келесіде қарасам азайып қалыпты. Сосын мен айтам, қалай азайды бұл? Мен керегіме алдым дейді. Содан мен айттым, так, отыр, кел сөйлесеміз. Мен айтам, мен қалай бүгінге жеттім? Себебі жинап жатқан ақшадан бір тиын алуға болмайды. Депозитінен ақша алған адам өмірде адам болмайды деп ұрыстым. Мақсатқа қарай. Мен айтам, сен жинайым деп мақсат қойдың ба? Өліп кетсең де ана жерде жиналып жатқан ақшадан алуға болмайды. Егер артық бір қажеттілік туындады ма, шығынның көрінісі болып тұрма, онда сен артық ақша тап, немесе ол шығыныңды қысқарт.
шарт. Бірақ мына депозитте жатқан ақшаға вообще тиісуге болмайды. Сол есіңде болсын деп сөйтіп бір ұрсып алғам. Себебі және ол ақша белгілі бір мөлшерде жиналады, мақсатыңа жетесің. Бірақ мысалы алғашқы миллион деген түсінік бар ғой бізде. Алғашқы миллионға жеттім. Міне мен барып мысалы бренд сөмке ала салайын жастарда, немесе бір шашып тұрып демалып келейін, жұмсап жіберейін деген ол сондай бір қажырлы еңбекпен келген нәрсені үйтіп шашып жіберу берекесіздік. Ар жағында нәтиже жоқ деген сөз. Сол мен қызым айтады: мама, мен қатты көп ақша тапқым келеді, Не істейсің оны? Осылай жұмсағым келеді. Мен айтам: сен жастық шағында қазір мысалы күніне бір 30 шағын мақала жазып ақша табасың, қаншама ресурсың кетіп жатыр, бүкірейіп отырасың, экранға қарап отырасың. Ал сен сол соншама күш, ресурспен, денсаулықпен келген ақшаны сен бір ұсақ түйекке шашып жібергің келеді. Қазір жақсы тауып жатсың ба? Сол денсаулығың кеткен, манағы көзің, арқаңның бүкірейгені, барлық жұмсалған ресурс ақталатындай дүниеге, артынан соның нәтижесін ұзақ мерзімде көретіндей нәрсеге жина деп сөйтіп айтамын. Себебі шынымен ол ақша табыс кейде бір кез құйылып тұрады, бір кез ол мүлдем болмай қалуы мүмкін. Бар кезінде көбірек болашаққа жұмыс істейтін нәрселерді жасап тастау керек. Керемет. Бұл жерде ең күштісі, меніңше сіз өзіңіз айтқанда, отбасыңызда, яғни сіз отбасыңызда қаржы басқарудың бір моделін көрдіңіз, және кейін сізге есейгенде сол модель, сол үлгі алдыңыздағы көп пайдасын тигізген болып тұр. Яғни жаңағы анаңыздың, әкеңіздің алып қалуы, оны дұрыс жаңағы бөле алуы. Және бұл жерде мынадай мәселе, біреу айтады ғой, мысалы, ол менің еңбек ақым аз, жинауға келмейді. Менің көріп өскенім аз еңбек ақыдан жинауға болады, студенттік кезден де жинауға болады. Қаласаң сен бірнеше жұмыс істеп жүріп ұйықтамай жинауға болады. Амалын жасасаң, жиналады, ақша табылады. Мен басқа сылтауларға сенбеймін деп айтам, себебі өмірде көргенім басқа. Керемет, бір сұхбатыңызда есімде айтқаныңыз мақсат, сол мақсатқа қарай қайтсең де жету керексің деген секілді. Мақсат бар жерде нәтижеге болады. Мақсат бар жерде ақша жақсы жиналады. Жаңағы жан жаққа шашылып, жан жақтан мысалы ананы да, мынаны да деп қалайтын болсаң, онда сол негізгі түпкі мақсатыңа жете алмай қалуың да мүмкін. Мысалы, көп хаттар келеді ғой, мен 300 мың табам, 700 мың табам. Мысалы, қазір жастар көп қой жұмысы, мобилографпын, басқа нәрсе, бірақ қайда кетіп жатқанын білмеймін, пәтер ішіп жемге кетеді. Мен айтам, үлкен мақсат қойыңыз да, шетінен сала беріңіз мүмкіндігіңізше. Мақсат жоқ па, ол шетінен кете береді, сол ішіп жеммен жойылады. Дұрыс айтасыз. Кез келген үлкен ақша. Сондықтан жаңағы әр кезде жайбарақат, керемет өмір сүріп жатыр деп ойлау, ол да қателік. Әрбір өмірінің кезеңі болады. Яғни қазіргі өмір, бастапқы кезең, жаңағы жастық шақ деген секілді сол кезеңге сай өмір сүріп әрекет ету керек деген сөз ғой. Тамаша. Енді жалпы осы байлық тақырыбы, байлыққа қатысты сіздің ойыңыз, жаңағы ақшасы бар адам, ол нағыз бай адам, ол қандай адам сіздің түсінігіңізше? Бізде енді біздің қоғамда бай адам, енді ақшасы көп адамдар баршылық, енді қара халықпен, манағы көппен салыстырғанда өте аз үлесі бар шығар. Дегенмен мыңғырған малы бар, неше түрлі кәсібі бар, бірнеше базарды ұстап тұрған, мысалы, көп қой енді адамдар. Кейбір адамдардың манағы әлеуметтік желіге қарайсың, мен 250 миллион қарыз болып қалдым дегенде, ойбай, ондай ақшаны қайдан алып жатыр деп ойлайсың. Ондай ақшаны қайдан алып жатыр деп ойлайсың. Бірақ бар екен. Енді мен былай жүріп, енді көп жерде болам, көремін, байқаймын, ақшаның көптігі ол адамның бай адам дегенге сай сипаты емес. Мынау бір түсіндік бар ғой, қазір сәнді болып кетті. Нағыз байлар ол old money дейді ғой. Мысалы, Еуропа, Америка, old money адамдар қандай болады десек, бізде әу бастан қазақ халқында нағыз байлар өте текті болған. Өте білімді, өте көркем мінезді, қарапайым болған. Мен ойлаймын, бізде көбіне өзінің жағдайын көрсету, паш ету, мақтану, бір-бірімен жарысу. Тіпті көреміз, көп ақшасы бар әйел адамдардың өздері, мысалы, бәсеке жарысу арқылы
үйлессін үйлеспесін түрлі киімді киіп немесе ер адамдарды қарасаң неше түрлі кәсіпкер ер адамдар болады, бірақ сөйлеу мәнері, өзін ұстау мәнері сондай жұтаң, анау бір байлықты одан да бір интеллигент, бір жақсы бір ғалым біреуге берсе ғой деп ойлайсың да, анағұрлым қарапайым келетін. Өте көп ақшасы көп адамдар бар, бірақ олардың деңгей деп айтсақ ренжитін шығар, бірақ менің ойымдағы деңгей ол сол байлықты әдемі алып жүре алатын, ішкі мәдениеті өте жоғары, құндылықтары бөлек. Мен мысалы бай адамды қалай ажыратам? Мысалы қазір біздің қоғамда кең таралған мәселе мынау ғой, балаларды жеке мектепке береді. Білімі өз алдына, бірақ ол жердегі орта үшін береді. Менің балаларым да талай мектепте оқыды, бірақ балалардың өзі ажыратып қалды. Олар айтады, мама, байдың балаларының өздері бір түрлі дарақы әрекеттер жасайды, манағы өздерінің арасында нелер бар, түсініктер, вип қазақтар. Бірақ вип қазақтар, бірақ сөйлеулері, дүние танымдары өте бір көп дамуды қажет ететіндей деңгейдегі адамдар көп ақшаға ие болғаны өте өкінішті көрініс. Меніңше нағыз бай адам ол шынымен менсінбеушілік, алалаушылықпен айналыспайды, дарақыланумен, мақтанумен айналыспайды. Ол адам өте қарапайым және көп жағдайда өте биік. Және Абай айтқан ораза, намаз, тоқтықта ғой. Бұрын ең бай адамдар өнерге көп меценат ретінде, өнердің дамуына, ғылымның дамуына көп үлес қосқан. Сондықтан егер мүмкіндік болса, адам білім алу керек, адам даму керек, өзін отбасын кәдімгі бір дұрыс ортада өсуіне жағдай жасау керек. Дұрыс адамдармен араласып, бұл жерде тағы да айтам, біз адам таңдаймыз дейміз, бізге үлгі болар адамды іздейміз біз. Мынау бай-баймен араласып жатыр деген мәселе емес. Дені дұрыс, ойы сау адамның адам таңдауы өзіне деңгейлес, немесе өзін өсіретін адамды ортаны іздейді. Соған қарай бағытталуы және мүмкіндік болса, әрине қоғамның дамуына, өнер білімнің, денсаулық саласының дамуына көптеп үлес қосса деймін. Меніңше бай адамның сипаты осы. Біз анда Американың жаңалықтардан көп көреміз ғой. Бір миллионер бүкіл қаражатын университетке донейшн жасапты дегенде. Белгілі бір аурудың зерттелуіне, немесе бір ауруханаға деген өте көркем үлгі. Жақында ғана осы мен бір мақаланы оқыдым. Бір миллиардердің әйелі күйеуі қайтыс болған екен, соның дәулетінің бір үлкен бөлігін сол университетке грант ретінде, жаңағы жағдайы төмен, бірақ талабы зор жастарға соны барлығын жаңағы соны қарайсында біз солай істедік. Жалпы енді оның өзіңіз айтқандай деңгей ғой. Соны түсіне білу, сондайға қаражатты беру деген, ол адамның ішкі үлкен жаңағы бір құндылығының, ішкі бір байлығының сыртқы көрінісі бай алғанда. Бәлкім бізде бірте-бірте мәдениет өзгереді, қоғам өзгереді дегенде, әрине бізде де ондай үлгілер жалпы көп. Сондықтан байлық деген ол тек қана жаңағы валютный көрінісі ғана болмайды, ол жан-жақты жалпы адамның болмысынан көрінетін дүние. Рас, керемет. Өте жақсы инсайттар айтылды деп ойлаймын. Енді жаңағы өзіңіз айтқандай, жас кездегі сіздің мақсатқа қарай табанды еңбек етуіңіз, соған орай қыздарға, біз енді жалпы қазір нәзік жандыларға көбірек құнды кеңес айтып жаттырмыз деп ойлаймын. Бірнеше өзіңіздің нақты бір сол кезден түйген лайфхактарыңыз, әдеттеріңіз, қандай кеңестеріңіз? Енді айтып кеткенімдей, біріншіден үлкен мақсат қою, ақшаға мұқият болу, бұл жерде шығындарды қарастыру ғой көп жағдайда. Менің тарапымнан манағы айтқан құрбан болған, бұл мен жас кезімде киінбедім, мен боянбадым, сөмке көйлек деген болмады, жүріс-тұрыс болмады. Кәдімгі қатаң бір өте режим болды менің санамда. Бұл дисциплина дейді, бұл қалауларыңды, шығындарыңды реттеу. Мен
енді мен ылғи айтам, кейбіреулер осыны айтсам айтады, бұлай қиналмауға да болады ғой, бір пәтерде жетеді мысалы, немесе менің осы күйім де маған ұнайды деген сияқты. Окей, болады. Мен өзімнің формуламды ешкімге мінсіз деп таңбаймын. Менің формуламды алыңдар, осылай өмір сүріңдер демеймін. Сіздер сұрайсыздар, мен бөлісемін. Әрине. Жалпы бір мінсіз барлығына бірдей келетін формула да жоқ, оны білемін. Бірақ менің өзімнің түсінігімде құндылықтардың иерархиясы дұрыс тұру керек. Манағы Маслоудың пирамидасы дейміз ба? Сол секілді ең бірінші адам өзін қауіпсіздендіру керек. Ол қаржылай қор немесе пәтер, активтер. Егер сіз жаңағы өзіңіздің қаржылай қорыңызды, қауіпсіздігіңізді жасап алмай, жан-жаққа шаша беретін болсаңыз, онда сіздің ішіңізде әрқашан мазасыздық болады. Манағы тревожник дейміз ғой, адамдарды кейбір мазасызданып. Себебі артыңызға, ертеңіңізге сенім жоқ. Қалай бұлай болып кететіні белгісіз болғандықтан, қазір рахаттанып, мысалы, көйлек алдыңыз ба, бірақ ол көйлекті киіп келгеннен кейін сізде тағы да мазасыздық ой болады. Сондықтан мен ойлаймын, ең қажетті базаларды жабқаннан кейін бірінші қауіпсіздік қор, білім, тәжірибе, содан кейін барып жаңағы неше түрлі жылтыр нәрсені алсаңыз да болады. Жай барақат, емін еркін өмір дейсіз ғой. Енді маған жуырда қызық сұрақтар келеді. Мен енді жуырда 40-қа толдым. Сол 40-қа айналасында мен өзіме жаңағы бренд кейбір нәрселерді рұқсат ете бастадым. Енді мен ойлаймын, мен лайықпын, себебі артымда көп еңбек жатыр. Өзім жағдайым жасадым, ешкімнен еш нәрсе сұрамадым. Бірақ ойлаймын, себебі менің анам өте қатал адам. Бұрыннан киім алма, жинап қой сал деп айтатын. Содан кейде 30-дан асқасын кейбір покупкаларымды мамаға да айтпайтынмын. Себебі әлі мен үлкен қыз болса да ұрсатты. Содан өткенде ала бастағанда мамамнан мынадай хат келді. Енді жан-жағыңның бәрін түйіндедің ғой, бізді де ризаладың, енді алатын, киетін, тағатын мезгілің келді деген бата сияқты болды оның барлығы. Оның жақсы жағы да, бір шетінен кейде тым қатты да болып кетеді, бірақ енді жемісін басқа біреулер емес, өзім көріп отырмын. Осындай ұстамдылық, сабырлықтың жемісін. Бірақ тағы да мынадай қызық мысал айта кетейін. Жуырда мен ата-анама бардым Оралға, сосын олардың өскен ауылына бардым. Аңқат ауылы, мен де ол жерде білім алдым. Сол кезде әке-шешемнен естеймін, ауылдың жағдайы қалай болып жатыр дегенде, міне сенің мұғалім бар еді ғой, есіңде ме, информатика мұғалімі Қаныбек ағайың ауылға саябақ салып жатыр. Өткенде мына ардагерлер саябағын дұрыстаған, жалпы осы ауылдың жанашыры дейді. Сосын мен айтам, онда соға кетейік, мен де бір көмегімді берейін деп. Сосын ауылға соқтық, ұстазымды көрдім. Мен айтам, жобасымен таныстырыңыз, саябақ қандай болып жатыр, қай жерде не болады деп. Әлі салынбаған, енді жоспарда? Жоқ, салынып жатыр, адамдар жұмыс істеп жатыр. Сосын мен енді есеппен айта алмаймын, бірақ бүйтіп көрсетіп жатыр. Мынау брусчаткаларды 2 миллион теңге мен өз отбасымнан кредитке алып салдым деді. Мен брусчаткаға қарадымда, ол брусчаткалы алаңы өте үлкен емес, бірақ енді қаншама қазір жөндеу жұмысындағы адамдар білет, материалдар өте қымбат, және жұмысы бар, сонымен 2 миллионға енді бір үлкен, енді орташа көлемде дейміз ба, сол жерге қажет мөлшерде брусчатка төселген. Мен ойладым, мынау бір бренд сөмкенің ақшасы ғой, сонда қараңызшы, құндылықтар қалай, вообще өмір қалай, ауылдағы саябақтың бір брусчаткасы немесе таразының екінші шетінде бір сөмке ғана тұр да. Еще ана кісі, менің ұстазым, оны кредитке алған. Ауылға сый ретінде ғой, енді өзі аяқтай қанша жыл жүргенде ол кісіге Алла разы болсын, халық риза болсын. Ойладым, мен келесіде бұл жерге көптеп көмектесуім керек деп. Мен ондай кәсіпкер емеспін, бай адам емеспін, бірақ ана кісінің жанкештілігін көргенде, кәдімгі сондай ізгі мақсатқа үлкен көмегімді тигізгім келеді. Және ондай адамдар өмірде бар, аз да болса, ондай адамдар енді өте ризамын. Тіпті оны қатты жариялап та айтып жатқан жоқ. Газетте еш нәрсе жазып жатқан жоқ, сол ауылдың көлеміндегі адамдар біледі. Керемет. Негізі бізде мысалы әлеуметтік желіде әртүрлі үгіт насихат жүреді ғой, әртүрлі
жаңағы ойларды естисің, әртүрлі пікірлерді естисің, иә. Меніңше сіздің айтып жатқан мынау ақыл кеңесіңіз өте дұрыс. Себебі жаңағы жастардың жағдайында қай жаққа қарай әрекет ету керек, немесе қай мақсатты басым қылып қою керектігін білмей жатады. Жаңағы қаражат таптым, бірден жұмсалды, кейін тағы көре жатармыз деген секілді модельмен өмір сүретін мысалдарды жастардың арасынан көреміз. Сонда сіз өзіңіз де айтып тұрсыз, дәл қазіргі өзімнің қалауымдағы өмірге жету үшін барлығы ретімен болды, барлығын мен өз орнымен жасадым деген секілді. Ол кезде олай жасамағаныңызды білмейсіз, иә? Ары қарай қалай болатын еді? Яғни бірінші өзіңнің қажеттіліктерің, өзіңнің негізгі мақсатың, баспанаң, одан кейін барып қалауларың, білім, тәжірибе, саяхат, әлемді дүниені тану, содан кейін ғана жаңағы. Бұл өте маңызды. Және осындай дүниелер, осындай ақыл кеңестер жетіспей жатыр. Бар шығар мүмкін. Өкінішке орай, өйткені қайта люби себя, люби сегодняшний день, этот момент деп айтады, а кейін санын соғып қалатын, соны көріп дұрыс деп қабылдайды ғой. Люби себя деген нәрсені мен де айтамын, бірақ мен ылғи айтамын, шатастырмаңыздар, мен бұны тұрмыстан, баладан, тұрмыстық күйбен тіршіліктен шаршап жүрген келіншектерге айтамын. Ал сіз жассыз ба, сізге бойда қуат бар кезде өзіңізді аямай табыс табу керек. Себебі енді кез келген үлкейген кісі айтады, денсаулықтың қалай кететінін, қалай кеңседе ұзақ отыра алмайтынын, 2-3 жұмыс істей алмайтынын, себебі ұйықтамаса бас ауырады, ал жас адамдарға не, таңғы 4-ке дейін қыдырып жүрсе де бас ауырмай келесі күн жұмысына кете береді. Сондықтан ол денсаулық беріп тұрған кезде, бойда қуат бар кезде максимум жағдайды жасау керек. Тамаша, иә. Мысалға өз басымның мысалында да дәл солай. Жас кезде барымызды салдық, қазір Құдайға шүкір, дәл солындай қарқынмен жұмыс істеудің уже қажеттілігі жоқ. Бірақ егер сол кезде дәл солай жаңағы тырпыңдап, дәл солай басқалардан көбірек тіпті әрекет етпегенде, арнадыңыз, білімге арнадыңыз өзіңізді. Соның жемісі ол болады, және ол адамның таңдауы, ол адамның шешімі расында да. Біз айтамыз ғой, енді бір күндік өмір сүрмей деп, мен ойлаймын, ылғи адам алыс перспективасын ойлау керек, бір күндігін емес, 10 жылдығын, 20 жылдығын, сол арқылы біз шешім қабылдауымыз керек. Әрине айтады, мысалы, сіз кофе ішесіз, кофе ішіп жүріп, қалай ақша жинауға болады. Мен айтам, енді кофені үйден де ішуге болады. Немесе алып бір саябақта жүріп, кафеде отыру міндетті емес, кафеге ақша кетеді. Бір кофеңізді жасап алып, стаканға құйып алып, саябақта да ішуге болады. Сондықтан жағдай көп. Және мен ойлаймын, қазіргі жастарға жұмыс көзі өте вариант, мүмкіндіктері өте көп. Сонымен бірге бізде енді жаңағы музыка тыңдау кезімізде мүмкіндіктері, видео көру, кино көру болған жоқ қой. Тынымсыз еңбек етіп барып, арасында демалып алып, бір шаршағаныңды басып, өмірге қарап сүйсініп, шабыттанып алып, әрі қарай шабуға мүмкіндіктер өте кең, көп. Түрлі түсті әдемі өмір. Сондықтан тек мен қызыма айтам, жаса, білім ал, өзіңді өзің жаса, ата-анам үшін жеттім, ата-анам үшін сонша тырыстым деген әңгіме айтпа, бұның барлығы ертең болашақта тек саған жұмыс жасайтын нәрсе. Жемісін сен көресің, және ертең балаларыңа мақтанып айтатын тарих, бэкграундың, өмірлік жолың сенікі болады. Балалардың алдында талап етсең де сенімді түрде талап етесің, себебі өзің сол жолдан өттің, және жемісін болашақта өзің көресің. Біз ата-ана тек қана тілекші болып, анда-санда сыйлаған сыйлығыңа мәз болып отырамыз, ал барлық қазына ол сенікі ғана болады деп. Сондықтан шаршама, давай алға дейміз ғой. Керемет, сіздің сол өмірлік тәжірибеңіз қазір балаларыңызға қандай пайдасы тиіп жатыр? Сіз дұрыс бағдар беру жолында да, осының өзі міне сізге, сіз өз еркіндігіңізді қорғай алудың арқасында, соған қарай қол жеткізудің арқасындағы ұзақ мерзімді жемісі, ол сіздің балаларыңыздың қазір көрінісінде, болмысында орын алып отыр байлығында. Енді сіздер Қазақстанға қайта оралдыңыздар, білуіміз бойынша, бір жарым жыл Малайзияда тұрып қайттыңыздар, Шетелге көшу бұл үлкен шешім. Көп адамның батылы бармайды негізі бұндай шешім қабылдауға. Ол бір ішкі дайындық, қаржылай дайындық, тәуекелге дайын болу деген секілді көптеген жан-жақты
шешімдерді, ойларды талап етеді. Жалпы ол жердегі өміріңіз қалай болды, не үшін көшіп бардыңыздар? Ең бастысы қызым фаундейшнға кетіп бара жатты. Сосын біз ойладық, ұл шетелдік білім алып көрсе қалай болады. Шетелдік білім, манағы мектептерді көріп, емтихан тапсырып көрдік, онлайн өтіп кетті. Содан енді біз саяхатшылар отбасы болғандықтан бізге шешім қабылдау бұндай мақсатта көп қиын емес. Бардық оқуға, 1 жыл жарым тұрдық. Баланың ағылшыны, анағұрлым өте жақсы дамыды. Ең бастысы халықаралық ортада емін-еркін бала үйреніп кетті. Басында қалай болды? Әсіресе кіші балаңызға? Кіші бала мүмкін кіші болғандықтан ба, әйтеуір ешқандай мәселе болған жоқ. Барған кезде бірден халықаралық Кембридж бағдарламасымен оқытатын мектеп. Ал Астанада қандай мектепте оқыды? Соңғы оқығаны жай мектеп болды, үйдің жанындағы. Содан бала бірден 90-да 5-ке шықты. Математикасы, ағылшыны жақсы болып, содан енді оқу озаты болып аяқтады. Бірақ мен ойлаймын, біріншіден біз 1 жыл жарымда ұтқанымыз енді ағылшын тілі және баланың халықаралық ортадағы тәжірибесі, қарым-қатынасы. Бірақ ұтылған жеріміз, біз 1 жыл жарым қазақ тілін үйренбедік, оқымадық қой енді былай қарағанда. Екіншіден, мен ойлаймын, салыстырмалы түрде жалпы манағы Малайзияда, басқа бір шетелдерде британдық бағдарлама, британдық, америкалық оқу жүйесі деп айтады ғой. Бірақ ол жерде баланың тұлға ретінде дамуына көп жағдай жасап, баланы көп еркін ұстап, оқу әдістемелік жүктеме төмендеу болады. 8-9 сыныпта бала өзінің қай бағытқа барғысы келеді анықтағаннан кейін ғана үстеме, жүктеме өте көп болады. Оған дейін бала көбірек манағы жеке қасиеттеріне, ашылуына мүмкіндік беріп жүреді. Мен ойлаймын, бұл жағы біздің қоғамға, мүмкін біздің жүйеге әлсіздеу. Мен ойлаймын, бала егер сапалы білім алу мақсатын көздесе, окей, ағылшын тілін үйреніп келдік, әрі қарай біз елге келіп білімімізді жалғастыруымыз керек. Себебі біздің елдің академиялық тұрғыдағы мықтылығы өте жоғары, сапасы күшті деп ойлаймын. Тіпті қарапайым манағы мемлекеттік мектептердің өзінде салыстырмалы түрде білім талап өте жоғары. Рас, осыны сыртқа шығып, шетел көшкен кезде, қадірін түсініп, баға бере аласың. Салыстырмалы түрде ғана білеміз. Әйтпесе біздің білім анау, мынау деп айтып жатамыз. Және соңғы жаңалықтарда көргенім, балаларға жаңағы оқу ағарту министрі айтып жатыр, балаларға диктант жазу, шығарма жазу, бақылау жұмысын қайтарамыз деп. Бұл тіпті біздің советтік жүйе кезіндегі біз алған білімнің көрінісі, және біз өте сауатты ұрпақ болып шықтық. Жан-жақты, жазуды да, есепті де басқанда өте жақсы меңгердік. Бұл балалар үшін өте үлкен плюс деп айтам. Себебі қазіргі балалар жаңағы жаратылыстану бағытында көп білім алып жатқанмен мықты, бірақ сөйлеу, жазу мәнерінен, сауаттылықтан өте төмен еді. Сондықтан бұл өте аса қажет нәрсе еді. Бұрын мен бұны басқа бір кездесулерде де айтқам, мен бұл үрдіске қуанамын. Яғни Қазақстанның білім жүйесі, әсіресе мектептегі білім жүйесі әлемдік деңгейде аса бәсекеге қабілетті. Өте қабілетті. Өте жоғары деңгейде деп айтуға келеді. Мен де бұны растаймын. Өз мысалымызбен растаймыз. Себебі мысалы біз Кореяға көшіп кеттік. О жақтағы мысалға өз отандастарымыз көрген кезде олардың басқа шетелдіктерден қарағанда көкжиегі кең, өз-өзіне сенімділіктері, жан-жақтылықтары өте бір айқын көрінеді. Соның барлығы расында да қарап жүріп, сүйсінесің, тамсанасың, және болашаққа сенімің деген арта түседі ғой арасында да. Және біздің балаларда мотивация жоғары деп ойлаймын. Бізде шетелге түсіп жатқан, грант ұтып алып жатқан балалар өте көп, басқа елдермен салыстырып жатқанда. Білім сапасы бір бөлек, және мотивация бір бөлек деп ойлаймын. Күшті, керемет. Жалпы өзіңіз айтып кеттіңіз, Малайзия ел, яғни қызыңыз сол жаққа фаундейшнға түсті, 1 жыл оқып шықты. Ода қандай жаңа бір түйіндер, тұжырымдар пайда болды? О жақта осындай екен ғой, Қазақстанда былай екен ғой деген секілді басқаша бір көзқарастары байқадыңыз ба? Енді жалпы мен айтатынмын, шетелге оқуға кеткенде анау бір озық
елдердің өкілдерімен достасып араласуға тырыс, солармен көбірек қатынас жасап тәжірибе жина деп. Содан айтатын ғой, анау енді страны третьего мира дейміз ғой, олармен көп жақындама, енді олар сені төменге тартып жібермесе, былай манағы Үндістан, Пәкістан деген сияқты, сен Жапония, Корея, манағы Европа елдерінің өкілдерімен аралас деп айтатын. Сосын ол бәрімен араласып көрген сияқты, бір қарасам, жалпы өзіміздің осы ТМД елдерінің өкілдерімен жүр екен. Көрші Қырғызстан, өте көп Қазақстан азаматтары, жастары. Сосын мен айтам, неге сен айналып келгенде сол өзіміздің адамдармен дос болып кеттің десем, айтады, мама, салыстырмалы түрде біздің жастар өте продвинутый, дүние танымдары өте кең, аяқ алыстары өте кең, мінездері ашық, манағы open minded, өздеріне сенімді, жоспарлары бар, сондай біздің жастар екен дейді. Және мен бұны қызымнан естідім, және шетелде оқып тұрып жатқан оқырмандарыммен әртүрлі елге барғанда кездесіп көрсем ғой, сонда байқасам, олар да сол көрші елдермен, өзіміздің қазақтармен көбіне дос болып араласады екен. Себебі өмірлік құндылықтарымыз да ұқсас, және олардың анау дамимын, өссем, білсем деген агрессия, талпыныстары, мотивациялары өте зор болып келеді екен біздікінің. Керемет, керемет. Енді қызыңыз ары қарай оқуын Шанхайға түсті оқуға. Қытайға түсті, сол жақта жалғастырады бұйырса. Жалпы Азия елдері, мен басымдылық. Мен сол Азия елдерінде оқыса деп армандадым. Негізі өзінің әу бастан қалауы Европада оқысам деген болды. Бірақ біз визаны уақытылы ала алмай, фаундейшн өзіне кешігіп қалдық. Содан оның көңілі түсіп, мен бірінші Малайзияға барайын, содан мама саған ұнайтын Қытайға барайын деді. Бірақ өткен жылы күзде әдейі қызымды ертіп Шанхайға алып бардым. Бұған дейін Токионы, Сеулды көрсеткем. Азия елдерінің қазіргі аяқ алысын, масштабын көрші, түсінші Европамен салыстырып. Европа ұйықтап жатыр. Европада бұрынғы өздерінің жетістіктерін, мәдени кодтарын алға тарта береді, бірақ даму үдерісі өте баяу. Жоқ деп айтуға болады. Қазір үлкен қарқынмен, үлкен бір ноу-хау, креатив, неше түрлі технология барлығын әлемге таратып ұсынып отырған бұл Азия алпауыттары. Және егер сен болашақта дамығың келсе, сол жақта білім алғаның жөн. Енді мен саған оны жүктемеймін, міндеттемеймін, бірақ сен көр, сосын нақты шешіміңді қабылда дедім. Содан Шанхайда жүріп, қыдырып, бір күні келіп маған жылайды, мама, я чувствую, Шанхай мой город. Қандай күшті. Бар бірінші көрсеткеніз қандай жақсы болған. Өзі жүріп, танып, бәрімен танысып, енді Токио, Сеулге біз қарастырмадық, сосын Шанхай, окей, Шанхайға нық түсем деп өзі сондай шешім қабылдады. Көріп, көзін жеткізіп бар. Жалпы қандай сезімдесіз? Енді осы бір жыл бойы сіз қасында болдыңыз, ара тұра сіздермен? Біз жоқ, мына соңғы жылы ол Қазақстанға бізден бұрын келіп жұмыс істеді. Бір жыл өзі тұрды. Енді ары қарай өзі енді жеке дара тәуелсіз өмірін бастайды бұйырса, қандай ақыл кеңес айтасыз оған? Мысалы, ол меніңше қатты ананың жаңағы толғанатын, кішкене бүйтіп ойланатын кезең. Мен әлі елестете алмаймын. Менің жолдасым айтады, қызым оқуға түссе бірге кетсе, мен енді уайым бар, басқасы бар деген секілді. Негізі жекеге маған сұрақтар келеді. Түрлі ата-анадан, қызыңыз шетелде оқыды, фаундейшнді, менің қызым 18-де, 19-да жіберуге қалай қарайсыз деп. Мен айтам, бірінші баланың болмысына қарау керек. Негізі фаундейшн 18-17 жас кез келген бала үшін ерте шетелге. Мен қызымды өте еркін, сенімді қылып өсірдім, бірақ соның өзінде түрлі жаңағы жағдайлар болды, депрессияға түсіп кетуі мүмкін еді. Біз бір қалада тұрдық, ол университеттің жанында тұрды, бірақ біз әйтеуір аптасына бір кездесіп, қызды жинап алып отырдық. Балалығы бәрібір болады екен. Сондықтан бір дайындық керек. Оның өзінде менің қызым пысық, алғыр, сондай дегеннің өзінде. Ал енді тіптен бір жуастау, момын қыз баласы болса, меніңше ертерек, онда магистратураға жіберген дұрыс болатын шығар.
Ал жалпы мына соңғы болып жатқан неше түрлі жағдайларға байланысты тағы да оқырмандардан сұрақ келеді. Міне қыздарды өлтіріп кетіп жатыр, қыздарды там лақтырып, неше түрлі келеңсіз жағдайлар болып жатыр. Шетелге жіберу қауіпті емес пе, мен жібергім келмейді деген сияқты. Мен айтамын, ондай жағдайлар біздің елдің ішінде де болып жатыр. Сондықтан ол енді тағдыр дейміз ба, немесе манағы сақтықта қорлық жоқ деп қызыма да айтамын. Барлық нәрседен қорқа беріп отырсаң, онда тығылып әлемнен даму болмайды. Сондықтан қорықсаңыз да, егер мүмкіндік болып тұрма, есейген қызыңызды жіберіңіз, көрсін деймін. Себебі елдің ішінде де, мысалы, Оралдан Алматыға жіберсеңіз де, Алматыда қызыңыздың не істеп жүргенін сіз түбегейлі 100% көріп білмейсіз. Ең бастысы балаға сана берсін, және ата-анамен достық, сенімді, дұрыс қатынас болса, бала бәрібір жан-жағындағы болып жатқан оқиғаны, достарын, қайда бара жатқан бәрібір хабарлап отырады деп ойлаймын. Әрине баланың өзінің құпиясы болады, бірақ ең жақын досы, ең оны қорғап келетін форс-мажорлық жағдайда ең бірінші ата-анасы екенін білген кезде бала барлық нәрсені жасырмай айтып отырады. Қызыма қандай кеңес беремін? Мен айтамын, білім ал, бірақ сонымен қатар үлкен қаланың максимум қызығын көр, түрлі шараларға бар. Енді Шанхай, манағы біз атап өткен қалалар әлемдік деңгейдегі шаралардың отаны ғой. Сондықтан белсенді өмір сүр, жас кезіңде барлығын көр деп айтамын. Мен саған сенем, бірақ енді әр қадамыңды бақылап отырмаймын, түбі саған сенем. Негізі бұл орайда меніңше Азия елдері қауіпсіздеу де ғой. Қауіпсіздеу, мен саяхатшы ретінде де мойындаймын. Мысалы, мен Европаға барып алаңсыз жүре алмаймын, бірақ мен Токио, Сеул, Шанхайда, немесе Қытайдың кез келген қаласында жаңағы телефоныма басқасына алаң болмай, немесе түнгі 12-де келе жатсам да өзімді өте сенімді сеземін. Сондықтан оқу таңдаған кезде, оқуға баратын ел таңдаған кезде, бәлкім Азия елдері де бір жақсы, дұрыс мүмкіндік болатын секілді. Керемет. Әртүрлі жан-жақты тақырыптарды талқылап шықтық, ой өрбіттік. Жаңағы әйелдің қаржылай сауаттылығын, қаржылай еркіндігінен бастап, шетелдегі тәжірибе. Енді қорыта келе өзіңіздің оқырмандарға айтар сөзіңіз болса, тұжырымыңыз болса, осының бәрін түйіндей келе айтарымыз. Еркіндік деген тамаша, еркіндікке қарай ұмтылу, дегенмен де оның жауапкершілігін, оның артындағы алдағы салдарын барлығын қатар ала білу, бұл өте маңызды. Өте маңызды, әркім қаржылай еркіндікке қол жеткізсін. Әйел адам сол кезде сенімді, сол кезде сұлу, сөзі өтімді, тіпті балаларға да, ата-анасына да, жан-жағына да сыйлы бола түседі. Өзінің табысы бар әйел адамның, айтам ғой, сөйлеген сөзі де, жүрісі де барлығы өте бөлек, биік болады. Оның барлығын әдемі алып жүру өнер. Бірақ менің анамның айтатын бір сөзі бар: тапқан табыстың берекесін көру бұйырсын. Өмірде неше түрлі жағдайлар болады, бір көлденең жағдайлар келіп шайып кетіп жатады. Сондықтан бұл жерде Алламен де байланыс өте маңызды сияқты. Себебі беріп тұрған нәрсенің рахатын шын өзіңе, өзіңнің өміріңе, комфортыңа, манағы өмірлік жағдайыңа бұйырту да бұл Алладан деп ойлаймын, және бұл адамның еңбегі мен ниетінен. Мен ойлаймын, адамның ниетіне қарай береді. Еңбек етіп жатырмын, бірақ көрінісін көрмеймін, нәтижесін көрмеймін дейтін адамдар бар. Мен айтам, кең болыңыздар. Кең болу ол шашып жіберу емес, орнымен барлығы әдемі. Адамға, адамзатқа қатынас дұрыс болсын, айналаға, өмірге қатынас, ниет дұрыс болса, тура болса, Алла да әр ісіңізді қолдап отырады, және мен ойлаймын, кез келген еңбек осы орайда нәтижесін береді. Тамаша, керемет. Құрметті оқырмандар, бүгінгі біздің шығарылым Динара ханыммен өрбіткен әңгімеміз сіздер үшін өте құнды, пайдалы болғанына сенімдіміз. Әсіресе жас қыздарға, өскелең ұрпаққа Динара ханымдай біздің арулардан даналығын есту, ақыл кеңесін есту, бұл үлкен мәртебе, бұл үлкен ғанибет. Сізге көп-көп рахмет, Динара ханым. Шабытыңыз талмасын, бұйырса жаңа туындылар күтеміз, жаңа кітаптар күтеміз сізден. Әрқашан осылай өзіңіздің өмірлік тәжірибеңізбен, өзіңіздің даналығыңызбен айналаңызға нұр шашып, жылылық шашып жүре беріңіз. Сізге көп-көп рахмет. Сізге де үлкен алғыс айтамын, және сіздей тұлғалар өзінің жолын тапқан, өзінің мансабын жасай алған, оны әдемі алып жүре алған
тұлға ханымдар қатары көбейсін, ризамын, тек табыстар тілеймін. Қаржыға еркін жандар қоғамымызда көп болсын, және жалпы еркін жандардың қоғамы еліміз жасай түссін. Көп рахмет. Арнамызға міндетті түрде жазылыңыздар. Болашақта тағы да сіздерді қызықты шығарылымдар күтуде. Сондықтан пікір қалдырыңыздар. Және де осы шығарылым ұнаса, жақындарыңызбен міндетті түрде бөлісіңіздер. Динара ханым, сізге кішігірім сыйымыз бар. Соны сынайық. Көп рахмет. Өміріңіз сәтті болсын. Осы жетектердей. Рахмет. Сізге гүл шоқтары.